Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Мемлекет басшысы АҚШ-тың Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Уильям Моузерді еліміздегі дипломатиялық миссиясының аяқталуына байланысты қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаев екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті кеңейтуге қосқан үлесі үшін америкалық дипломатқа алғыс айтты. Ал Уильям Моузер Қазақстанда жүргізіліп жатқан саяси және экономикалық реформаларды жоғары бағалады. Сонымен қатар Вашингтонның Орталық Азиядағы тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге ниетті екенін жеткізді. Одан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаев адам құқықтары жөніндегі Еуропалық одақтың арнаулы өкілі Иман Гилмор мен Орталық Азия бойынша өкілі Терри Хакаланы қабылдады. Кездесу барысында Қазақстан мен Еуропалық одақ арасындағы кеңейтілген серіктестік пен ынтымақтастық аясындағы өзара іс-қимылдардың қазіргі жағдайы мен перспективалары талқыланып, аймақтық қауіпсіздік мәселелері қарастырылды. Мемлекет басшысы Еуропалық одақ делегациясына еліміздегі саяси және экономикалық реформалар сондай Ауғанстанға гуманитарлық көмек көрсету жөнінде қабылданған шаралар туралы айтты. Адам құқықтары жөніндегі Еуропалық одақтың арнаулы өкілінің айтуынша, Қазақстан президентінің Брюссельге алдағы сапары екі жақты байланыстарды дамытуда маңызды кезең болады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Тәжікстандық әріптесі Эмомали Рахмонды телефон арқылы құттықтады. Мемлекет басшысы тәжік президентіне бауырлас елдің өркендеуі жолындағы жауапты мемлекеттік қызметіне табыс тілеп, қазақ-тәжік арасындағы достық қарым-қатынас пен стратегиялық әріптестікті нығайтуға зор үлес қосқанын атап өтті. Президенттер сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық салалардағы екі жақты ынтымақтастықты одан әрі нығайту туралы талқылады. Эмомали Рахмон Душанбеде өткен қос саммитте белсенді атсалысып, жемісті жұмыс атқарғаны үшін Қасым-Жомарт Тоқаевқа ризашылығын білдірді. Тараптар жоғары деңгейде белсенді саяси диалогты сақтауды және халықаралық ұйымдар аясында өтетін алдағы кездесулердің кестесін талқылады. Альстом өнімдерін Қазақстанда шығару үлесін 2025 жылға дейін қазіргі 38%-тен 50%-ке арттыру көзделуде. Ол үшін шетелдік компания 700 жоғарғы білікті инженер дайындайды. Бұл туралы премьер-министр Асқар Маминнің Альстом француз машина жасау концернінің директорлар кеңесінің төрағасы Анри Пупар Лафаржбен кездесуінде сөз болды. Тараптар теміржол техникасы, электровоздар өндіру және оларға сервистік қызмет көрсету бойынша ынтымақтастықты талқылады. Жалпы Альстом компаниясы Қазақстанда 2010 жылдан бері жұмыс істейді. Оның 1000-ға жуық қызметкері бар. Қазіргі кәсіпорын Қазақстанға 100 миллион еуродан астам инвестиция құйды. Сонымен қазақстандық электровоздар экспортқа шығарылады. Еліміздің сауда және интеграция министрлігі Парижде әлемдегі ең ірі машина жасау компаниясы Альстоммен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Бірлестіктің еліміздегі екі зауытының бірінде электровоз құрастырылады. Енді инвестор оларды көрші елдерге сатуды қолға алуға ниетті. Қазақстандық өнімге сұраныс жоғары болу үшін отандық материалдардың үлесін арттырып, оның көлемін 40%-тен 60%-ке дейін жеткізу көзделген. За счет этого будет, конечно же, снижаться стоимость. Отандық материалдың үлесін арттырудан техниканың құны арзандап, бәсекелестікке қабілеттілігі артуы тиіс. Аралас өндіріс дамып, біздің 2025 жылға дейін шикізаттық емес экспортты екі еселеу туралы мақсатымызға жетуге көмектесетін болады. Бұл Қазақстанмен ұзақ мерзімді қарым-қатынас орнатуға бағытталған тағы бір қадамымыз. Біздің Қазақстан теміржолымен келісім шартымыз 30-40 жылға жоспарланған. Қазақстанда жүріп жатқан пойыздарға қызмет көрсетуден бөлек келешекке жоспарымыз көп. Алдағы 5 жылда елде мұнай өндіру көлемі айтарлықтай азаюы мүмкін. Энергетика министрі Мағзұм Мырзағалиев осылай дейді, алайда ол алаңдауға негіз жоқ деп отыр. Өйткені 2028 жылға қарай қара алтын өндірісін 19,5 миллион тоннаға дейін жеткізуге болады екен. Ол үшін Маңғыстау өңіріндегі жаңа мұнай өндіру орындарын іске қоспақ, инвесторлар Хазар мен Қаламқас теңіз кен орындарын игеру үшін 4,5 миллиард доллар жұмсауға дайын. Осының арқасында жаңа жұмыс орындары да ашылады, дейді ведомство басшысы.
Елде суармалы жерлердің көлемі ұлғаят, алдағы 5 жылда 600 000 гектара аймақ қайта қалпына келтірлет. Бүгін үкіметте каналдар мен су қоймаларын салу және оларды жаңғырту мәселелері қаралды. Экология, геология және табиғи ресурстар министрінің айтуынша, салада түрлі мәселе бар, соның бірі суармалы жерлерге тіршілік нәрін жеткізу. Ол үшін елімізде ұзындығы 21 000 шақырымға созылған 3,5 мыңнан астам канал бар. Бірақ олардың 55% әбден ескірген. Тіпті егінге деп бұрылған судың біразы тоз-тозы шыққан каналдан далаға ағып жатыр. Сондай-ақ апатты жағдайда тұрған 41 су қоймасын жөнді жұмыстары жүріп жатыр. Бұл 40 елді мекенді су басу қаупінен сақтайды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев суармалы жерлердің аудан 2025 жылға қарай 2,2 миллион гектарға дейін, ал 2030 жылға қарай 3 миллион гектарға дейін кеңейту бойынша нақты міндетті айқындады. Алдағы 5 жылдық кезінде 120 каналды реконструкциялан және 9 ірі су қоймасының салу жөнінде шаралар қабылдауды тапсырды. Сонымен қатар өңірлік деңгейде жайылымдық жерлердегі гидротехникалық құрылыстарды, құдықтарды жаңғыртуды, жөндеуді және оларға қызмет көрсету жүргізу қажет. Жалпы су қоймаларын салу және жұмыс істеп тұрғандарын жаңғырту, сондай-ақ су үнемдеу технологияларын қолдану жыл сайын 6-4 текше километр көлемінде қосымша су ресурстарын жинауды қамтамасыз етеді. Тағы бір мәлімет, премьер-министр Маңғыстау облысында еңбек теңсіздігіне жол бермеуді тапсырды. Үкіметте өңірдің 2025 жылға дейінгі әлеуметтік-экономикалық даму жоспары талқыланған еді. Ұлттық экономика министрінің айтуынша, Маңғыстауға 5 жылда 2 триллион 100 миллиард теңге тарту көзделген. Қыруар қаржыға жаңа өзенде газ өңдеу зауыты тұрғызылып, өңірдің жолдары жөнделмек. Әрі 24 мектеп пен үй кезегінде тұрғандарға баспана салу жоспарланған. Жалпы бас аяғы 15 бағыт бойынша 214 іс-шараны қамтитын ауқымды жобалар іске аспақ. Бұл аймақ экономикасын 32%-ке арттырып, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Кешенді жоспар іске асырылатын 5 жылда 2,1 триллион теңге сомасына 214 іс-шара орындалады. Аталған кезінде өңір экономикасы 32%-ға өседі. Жалпы таяудағы жылдары мұнай газ секторын, өңдеу өнеркәсібін, туризм, көлік пен логистиканы және тағы да басқа салаларды дамыту негізгі міндетке айналмақ. Әлеуметтік, инженерлік, коммуналдық инфрақұрылымды дамыту жобалары іске асырылатын болады. Қабылданған шаралар есебінен өңір тұрғындарын 100% сапалы ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Кешен жоспарды іске асыру 2025 жылға қарай 60 мыңға жуық жаңа жұмыс орнын құруға, өнеркәсіп көлемін 27%-ға өсіруге, халықтың нақты табысын 40%-ға ұлғайтына, яғни халықтың тұрмыс сапасын мен әл-ауқатын шын мәнінде жақсартуға мүмкіндік береді. Елордада таңнан бері 70-ден астам жол көлік оқиғасы болса, соңғы тәулік ішінде көлік апаттарының саны 100-ге жуықтаған. Абырой болғанда кісі өлімі жоқ. Өткен аптада жолдағы оқыс оқиғалар саны 630-дан асты, салдарынан 17 адам дене жарақаттарын алып, 5 адам оқиға орнында тіл тартпай кетті. Тәртіп сақшылары бас шаһарда алдағы күндері күн суытып қар жауына байланысты жолда сақ болуды ескертеді. Көлік жүргізушілері тұрғын үйлер мен балабақша аулаларында, білім беру мекемелерінің маңайында және жүргіншілер жолынан өтерде жылдамдықты шектен асырмау керек дейді. Астық жан сауда үйінен шыққан өрт кезінде терезеден секірген қыздың хәлі белгілі болды. Ұлттық ғылыми орталықтың дәрігерлері науқастың жағдайы жақсы, өміріне еш қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Қазір болы толық медициналық тексерістен өтіп, тиісті ем-дом қабылдап жатыр. Есте болса, өткен сенбіде сауда үйіндегі жиһаз салоны отқа оранған еді. Сол кезде цех қызметкерлерінің амалсыз екінші қабаттан секірулеріне тура келген. Алматыда тағы бір сот орындаушысы соққыға жығылды. Республикалық палата оның Әділ Ермеков екенін айтады. Жәбірленуші өзінің әріптесімен бірге Бостандық аудандағы апатты үйден тұрғындарды шығаруға барған екен. Сол кезде қарсылыққа тап болса керек. Ашуға мінген тұрғынның бірі оның бүйірінен екі рет соғып құлатып тастаған. Полиция әлгі күдіктіні ұстады. Қазір ол тергеліп жатыр. Ал соққыға жығылған сот орындаушысының жағдайы қалыпты көрінеді. Бостандық аудандық полиция бөлімі аталған фактыны тіркеді. Сот орындаушысы үйдің иесіне қатысты ұрып-соғу туралы арыз жазып, оның негізінде тиісті сараптамалар тағайындалды. Сараптама нәтижелері бойынша процессуалдық шешім қабылданады.
Быйыл елде 720 жәбірленушіге 93 миллион тенге өтемақы төленген, бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Олардың айтуынша, заң енгізілгенге дейін жәбірленушіге келтірілген залалдың орны үкім заңды күшіне енген соң соттың шешімі бойынша ғана толтырылатын, ал беті ашылмаған қылмыстың келтірілген зияны өтелмейтін. Үш категорияға байланысты жәбірленушілерге өтемақылар төленеді. Яғни бұл бірінші категория жасөспірімдер сексуалды сипаттағы қылмыстардан жапа шеккен кәмелетке толмаған жәбірленушілерге, және де адам саудасына байланысты қылмыстарға жәбірленуші болған адамдарға 90 000 теңге көлемінде бір реттік өтемақы төленеді. Екінші категория бойынша, яғни ауыр дене жарақаты, сонымен қатар ВИЧ, СПИД өзгеде жаңағыдай вирустармен жұғу нәтижесінде жәбірленуші болып танылған адамдарға оларға 120 000 теңге көлемінде өтемақы төленеді. Үшінші, қандай да бір қылмыстар бойынша адам қайтыс болған жағдайда олардың жаңағы заңды өкілі болып табылатын тұлғаларға қайтыс болған адамды жаңағы көмуге және басқа да өтемақы ретінде 150 000 теңге көлемінде төленеді. Елордада есірткі жарнамалаған 16 сайт жабылды. Одан бөлек 20 телеграм арна бұғатталды. Полиция департаменті есірткі жарнамалағандарға қатысты қылмыстық іс қозғалғанын айтты. Олардың кінәсі дәлелденсе 6 жылға сотталу мүмкін, кейбірі тіпті 10 жылға абақтыға қамалып жатады. Дүние мүлкін түгел тәркілейді. Жиынтық кестеге есірткінің жаңа 29 түрі бойынша өзгертулер мен толықтырулар енгізілді. Құжатқа сай есірткі заттарын дайындаған, сатқан тіпті тұтынған азаматтар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Статистикаға сүйенсек, аталған қылмысқа қандай да бір қатысы бар әр азамат орта есеппен 10 жылға дейін сотталып жиған мүлкінен айырылады. Елімізде биыл 1500-ден астам талапкер жоғарғы оқу орындарындағы гранттарынан бас тартқан. Енді бұл гранттар жазда ұпайлары сәл төмен болғандар арасында таратылады. Бұл туралы ұлттық тестілеу орталығы жариялады. Орталық мәліметінше 32 адам магистратура грантын кері қайтарған көрінеді. Қазір бос қалған білім гранттарына мониторинг жүргізіліп жатыр. Нәтижесі осы айдың соңында белгілі болады. Ол үшін ешқандай құжат тапсырудың қажеті жоқ. Барлық деректер ұлттық тестілеу орталығының ақпараттық жүйесінде бар. Елдегі жоғарғы оқу орындарына GR мамандығын енгізу қажет. Бұл туралы 14-ші Еуразиялық Қаз Энерджи форумында мемлекеттік органдармен өзара іс-қимыл жөніндегі сарапшы Марғұлан Оспанов айтты. Айта кететіні, GR қызметкерлер, яғни мемлекеттік органдармен тиімді коммуникациялық қатынас құратын мамандар тек шетелде оқытылады. Ал Қазақстанда GR қызметі өздігінен дамығанымен жекелей пән ретінде академиялық бағдарламаға енгізілмеген. Сондықтан нарықта маман тапшылығы байқалады. Оған қоса салалық GR-дың қыр-сырын меңгергендердің саны саусақпен санарлық. Бүгінде елімізде әр бағытта қызмет ететіндердің үлесі шамамен 2000 маманды құрап отыр. Пандемия кезінде мемлекеттік органдар қашықтан жұмыс істеуге көшкенде бизнеспен жұмыс жүргізу қиындай түскені белгілі. Осы кезде GR мамандығының рөлі арта түскені рас, өйткені олар туындаған мәселені жеделдетіп шешуге атсалысып, коммуникациялық үдерістерді оңтайландыруға үлес қосты. 26 таких площадках эти вопросы прорабатывались. Салалық ведомстволар мен қауымдастықтағы GR мамандары 2 айға дейін қарастырылатын кей мәселені күнбегін шешіп беріп отырды. Яғни COVID-ке дейінгі коммуникациялық қатынас пен одан кейінгі қатынаста оң өзгерістер болды. Кейбір үдерістер оңтайлана түскен. Енді постпандемия кезеңінде осы беттен таймай GR мамандарының қызметі жүйелі жолға қойылса дейміз. Семейде әлеуметтік тігін цех ашылды. Бұл жобаны жүзеге асыру үшін халықаралық ұйым грант бөлсе, жергілікті университеттердің бірі арнайы жеңілдікпен бөлмелер беріп отыр. Мұнда мүмкіндігі шектеулі балалардың аналары мен кембағал жандар еңбек етеді. Қазірдің өзінде төсек жабдықтары, арнайы киімдерге, көрпе сияқты бұйымдарға тапсырыстар түсіп, бұрын жұмыссыз отырған семейлік әйелдер нәпақа таба бастады. Жанерке Алдажарова семейдегі колледждердің бірін үлгілеуші конструктор мамандығы бойынша бітіргенмен тұрақты жұмыс таба алмай қиналған. Өйткені денсаулығындағы ақауға байланысты кез келген жерде өзі еңбек етуге жүрексінген. Енді міне
көңілінен шығатын жаңа жұмысты ұршықша еріп әкетті. Көп уақыт жұмыс таппадым. Осы жұмысқа келдім. Осы жұмысты істеп жүрім. Басында біз постельный белеудан бастағанбыз. Соны тікеміз. Қазір осылай ақырындап садикке тәрбиешілерге киім тігіп отырмыз. Енді болашақта ойлаймын, что бұдан да үлкен цех болады. Жақсы жетістікке жететінімізді. Әлеуметтік жоба халықаралық ұйымдар және жергілікті университет қолдауымен жүзеге асқан. Арнайы бөлінген грантқа құрал-жабдықтар сатып алынса, оқу орны бірнеше бөлмені жеңілдікпен ұсынып отыр. Сұраныс бар, келіп өздерінің қазір көп биі билейтін коллективтер бар, сол кісілерге келіп тапсырыс жасайды, өздерінің сценический образдарына арналған костюмдарды тапсырыс жасайды. Және де өзіміздің міне халқымыз тойларға барғанға кешкі киімдер соларға тапсырыс істейді. Ұлттық киімдерді жасаймыз, я. Және де біз қыз жасау дейді, құрақ көрпе, солардың толығымен өзіміз істеп әзірлеп істеуімізге болады. Университетте соңғы жылдары халықаралық байланыстар жақсы дамып келеді. Болашақта тағы бірнеше жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. 8 ғалымымыз Израиль мемлекетіне барып, арнайы тағылымдамадан өтіп келді. Қазіргі кезде сол кісілер осы аграрлық бағытта жұмыстарын атқарып, сол жақтағы алған білімдерін осы университетке университеттің жұмысын ары қарай да нығайтуға, жоғарылатуға атқарып жатыр. Тігін цехында қазір 6 адам жұмыс істейді. Шикізаттың барлығы отандық. Дизайнерлік жұмыстарда қыз-келіншектердің өз қиялынан туған. Тапсырыс көбейген сайын тағы да бірнеше тұрғынды жұмыс қалу көзделіп отыр. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Қазақстан Корея стратегиялық экономикалық және инвестициялық серіктестігін одан әрі дамыту. Елордада премьер-министрдің орынбасары Роман Склярдың жетекшілігімен кореялық іскер топ өкілдерімен кездесу өтті. Тараптар қолданыстағы жобалар бойынша бірлескен жұмысты жетілдіру жайын талқылады. Жиынға кореялық 15 ірі компания, соның ішінде Samsung Electronics, Daewoo Bus Company және Markpoint сынды компания басшылары қатысты. Қазақстан экономикасының басым секторлары құрылыс, тау-кен металлургия, кешені, ақпараттық технология, энергетика, машина жасау және де өзге де саладағы инвестициялық жобалар туралы айтылды. Біздің тарап екі ел арасындағы экономикалық ынтымақтастықтың зор әлеуеті бар екенін атап өтіп, екі жақты байланысты нығайту мүмкіндіктеріне назар аударды. Қазір жарнама, кейін жалғастырамыз. Қызылордада жаңалықтар. Қызылордада пробация есебінде тұрған азаматтардың жүріс-тұрысын бақылауды оңтайландыру мақсатында биотерминалдар орнатылып жатыр. Бұл құрылғы сотталғандардың саусақ таңбасы арқылы бет әлпетінің геометриясын автоматты түрде танып, қандай бап бойынша жаза тағайындалғаны туралы толық ақпарат бере алады. Бұған дейін шартты түрде жазасын өтеушілер ай сайынғы тіркеуге келгенде сағаттап кезек күтетін болса, қазір олардың уақытын үнемдеуге жағдай жасалды. Биотерминал пробация қызметкерлерінің де жұмысын жеңілдетіп отыр. Ең бастысы, қос тарап арасында көлеңкелі келісімдер жасалмай, сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға септігі мол, дейді мамандар. Қазір Сырдария Қармақшы аудандық пробация қызметіне орнатылған биотерминалдардың жұмыс істеу тәртібі түсіндіріліп, электрондық тіркеу басталып кетті. Қызылорда облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментіне облыс әкімінің қолдауымен, облыстық прокуратураның қолдауымен қалалық және аудандық пробацияларға 11 биотерминал орнатылды. Қоныс колониясына кеткен шығып келуі, қай уақытта мекемеден шығатыны, қай уақытта келетіні барлық сол биотерминалға енгізіліп отыратын болады.
Әлемде діндер арасындағы сындарлы диалогқа деген сұраныс артты, мұны мойындауымыз керек. Конфессияралық және өркениет аралық диалогты дамыту жөніндегі Назарбаев орталығының башысы Болат Сәрсенбаев бүгін осылай деп мәлімдеді. Елордада келер жылы өтетін дін көшбасшылары съезіне дайындық пысықталды, хатшылыққа қарасты жұмыс тобының отырысы өтті. Оған беделді халықаралық ұйымдар мен Қазақстан, Сауд Арабиясы, Пәкістан, Мысыр, Иран, Ресей, Ватикан, Израиль сынды елдерде діни бірлестік өкілдері жиналды. Бас қалада әлемдік және дәстүрлі дін басшыларының съезі 2003 жылдан бері өтіп келеді. Осы уақыт аралығында бұл жиын жаһандық диалог алаңы ретінде танылды. Дегенмен бұл жолғы басқосу бұрынғыдан өзгерек, өйткені пандемия жағдайында өтеді, әрі күн тәртібінде қаралатын мәселенің бірі індетпен күрес. Сонымен қатар дүниежүзілік дағдарыс пен табиғи және техногендік апаттар да осы жиында талқыланатын болады. Many of the world's religions. Қазақстанда түрлі дін өкілдері бар екенін білемін. Соның ішінде протестанттық, католик және православияны ұстанатындар кездеседі. Мен протестанттық миссиямен келдім. Қазір әлем COVID жағдайында өмір сүріп жатыр. Саясаттағы қиын жағдайлармен қатар осындай проблемаларда адамзатты қинап барады. Біз бірлесіп тығырықтан шығар жол іздеуіміз керек. Жалпы жұмыс тобының отырысында 7-ші съездің тақырыптары мен оны өткізу форматы ойластырылды. Әзірге өтетін күні нақты белгілі емес, тек қаралатын мәселелердің бір парасы айқын. Ол пандемия мен күрес және жаһандық саясат пен діндегі әйелдердің орны. Бүгінгі біздің күн тәртібіміздегі талқыланып жатқан мәселелер келесі жылдың өтетін 7-ші біздің кезекті съезіміздің күн тақырыбы. Сол жерде қандай мәселе қаралу керек, біздер өзіміздің елдерден келген әріптестерімізден соны талқылап отырмыз. Солардың ұсыныстарын сұрап отырмыз біздер. Әрине, біздер өзіміздің ұсыныстарымызды беріп жатырмыз. Қазақстан жақтан біздер сол съездің жаңа қарсы алатын елі болғасын, бірақ та олардың да пікірлері біздерге керек жұмыс барысында. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.